Canınızı namazga varamız o. Canınızı namazga varan gezi, özünüz aydınız, tört takbir aydıladı demişsin. Nasıl o tört takbir aydıladı gezi? Ustam can degen damladan tindirdim, o suvağızı. Aklındağı adamlar tört takbirde işinin özü estetli, Allahu akbar de aydı gerek demişsin. Son tindirdim. Al, bir iki kişilerden sorağanında, olay, imamba uyansınsa doldu, degen siyahtı nasen aydı. Al, Ustam can damla aydıladı. Әжерде үйу керек, барлығы айту керек оны. Әрбір 40 мұсылман көлікке өту керек деген сияқты айтады ғой. Қаймасыз. Сол сияқты, ол жерде тәкбірде 4 тәкбір айту керек па? Соны айтып берсеңіз деген сияқты. Жақсы бауырлар, деді Рустамжан деген кім екенін білмейді екен. Мен шариғат айтайын, а? Шариғат айтайын мен деймін. Дәрі ме? Иә. Шариғатта ма нәрсе? Жаңа айтылғандай, сол мәйітке ұямыз біріншіден, мен мәйітке жаназа оқуға ниет еттім. Үйдім имамға, жүзім қыблаға қарады, халисилиллахи тағала, халис, Алланың разылығы үшін, деп, Аллаху акбар деп тәкбір алады имам. Болды сіз имамға үйдіңіз енді. Жаңағы төрт тәкбірдің бәрін имам алады. Жамағат, сіз үйіп тұрасыз, болды. Бірақ арасындағы дұғаларды іштеңізде айтсаңыз болады. Бірінші тәкбірден кейін имам жаңағы сана дұғасын оқиды. Екінші тәкбірден кейін Расуллаға салауат оқылады. Үшінші тәкбірден кейін мәйітке жаңағы. Ер азамат болса ер азамат қатысты дұғаны айтады, әйел кісі болса әйел қатысты дұғаны айтады. Нәресте сәби бала болса, оған соған қатысты бала ата-анасына шафағат дұғасы оқылады бұл жерде. Иә? Сөйтеді де кейін жалпы мұсылмандарға дұға қылады да, төртінші тәкбірді алып екі жаққа сәлем береді. Сәлем екі жаққа. Кеше мынау Меккеде де байқадық, ол жақта жаназада бір жаққа сәлем береді да. Соны сұрап отырмын. Біз не істейміз? Біз екі жаққа сәлем беретін риуаят алғанбыз деп отырмын да. Және ол жақта әр тәкбірде қолын көтереді жамағат. Қайта-қайта. Біз көтермейміз Ханафи мазхабы. Біз бір ақ мәрте тәкбірді тәкбір тахримде ғана біріншісінде ғана қол көтереміз. Қол байланады да, қалған тәкбірлерде не істемейміз? Қол көтермейміз. Бір кісі айтады, "Басыңды бүйтемедің. Басыңды неге бүйтесің?" деймін. "Басыңды бүйтпейсің. Төмен қарап, сәлем берген кезде қимылдамай тұрыңыздар." Басты да бүйтпеңіздер, қолды да бүйтпеңіздер. Шариғат осыны айтып жатыр. Кейін сәлем берген кезде оларда Ханбали мазхабында бір жаққа сәлем береді екен. Ал бізде Ханафиде екі жаққа сәлем береміз. Біз осы риуаятты аламыз. Және бір қызығы бауырлар, және айтайын. Негізгі сүннет екі түрлі сүннет бар. Пайғамбар саламның исламның әуелгі кезінде істеген айтқан сүннет бар. Пайғамбар саламның өмірінің соңындағы істеп айтып кеткен, өмірде кеткен сүннеттері бар. Абу Ханифа рахмаһуллах Пайғамбар саламның өмірінің соңғыларын алған ол кісі. Соңғы версия дейміз ғой. Имам Тахауи деген ғалым естігенсіздер ме? Мысырлық Имам Тахауи сол кісі Шафи мазхабында болған басында. Өзінің маған әсер деген кітабында жазған, сол мен кітабым менде бар. Сол кітабында айтады. Негізінде ол кісі Шафи мазхабында болған. Абу Ханифа рахмаһуллахтың ұстанған дәлелдерін бәрін зерттеп бәрін салыстырып көру арқылы халықтың алдына шығып осында мінберде жұмада халыққа айтқан. Мен бүгіннен бастап Ханафи мазхабын ұстанамын, құрметті халайық, біліп алыңыздар. Мен Ханафимін деп 3 мәрте айтқан ана кісі. Ханафи мазхабын. Сол үшін бауырлар, ата бабамызға Алла разы болсын, сондай ғалымдарды салыстырып отырып, ішінде ең мықтысын ұстаған ол кісі. Бабаларымыз. Мықты қай жағынан? Абу Ханифаның имам ағзам деген атағы бар. Ұлы имам деген атағы бар да ол кісінің. Қай жағына имам ағзам десеңіздер, 7 сахабаны көрген адам. Неше сахабаны? Табиғи деп айтылады ондай адамдарды. 7 сахабаны көргенде біз сияқты селфи түспейді ол кісілер. Бір селфи жатсам бола ма дейді. Бер кел деймін. Сол ғана маған саған керек, кел суретке түсі. Болды ма деймін, иә болды дейді. Олар ешқандай ондай нәрсе істеген жоқ. Олар барып мәселе сұрайтын. 7 сахабадан Абу Ханифа рахмаһуллах көргенде имам ағзам деген атақты берген ахыл сұннат жамаат ғалымдары. Ал қалған 3 имам олар атпаған табиғиндер. Табиғинді көрген адамдар олар үшеуі. Мысалы, ол кісі Абу Ханифа 80-де өмірге келді, 150-ші хижретте өмірден өтті ғой. Сол жылы имам Шафи өмірге келген да. Ана кісі қайтыс болған жылы өмірге келген имам Шафидің өзі. Мен Абу Ханифа рахмаһуллах жаңа айтылғандай пайғамбар алейхиссаламның сүннеттерін соңғы үлгіде ұстанғандықтан имам Тахауи деген сияқты ғалым болсаңыз салыстырып көріңіздер. Көзіңіз жеткізіңіз. Шафиларда неге мынандай, Абу Ханифада неге мынандай? Одан кейін барып көзіңіз жетеді дәлел қандай болып жатқанын.
Сол ана кыса айтты, ана Рустамжан деген айтты деген қойыңыздар баулар. Және айтам, бізде елімізде қара шаңырағымыз бар. КМДБ деген, білесіздер ма? КМДБ? Орысша думка дейді. Е? Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы. Оның төрағасы бас муфти бар, наиб муфтилар бар, жерде ұлағат ұстаздар бар, ғұламалар кеңесі бар, патва шығаратын ұстаздар бар. Міне сол қара шаңырақта осы сізбен біздің емін еркін ертең қияметте Алланың алдында жүзіміз жарық болу үшін қаншама ғалымдар жұмыс жасап жатыр ана жерде. Қазір небір жаңалықтар шыққан сұрақтардың жауабын қарап отыр солар қазір ана жерде. Соны істей берейік. Сол жер не айтады, соны істей беріңіздер. Рустамжан айтты, ертең Қырғызстан ана бір пәленше Акрамжан деген айтты. Оның ар жағында анау Тәжікстанда тағы бір Икрамжан деген айтты деп кете бермейік. Және айтамын. Муфтият не айтты бізде? Муфтиятта патва бөлімінің меңгерушісі Сансыбай сіз не айтты? Сіздер соны қараңыздар. Содан кейін бәріміз соған тоқтайық. Сансыбай сізден бірді сұрап алып, кейіннен тағы сұрап отырмаңыздар. Сіздің ойыңыз білейін деген еді. Менің ойым, сенің ойың деген әңгіме жоқ бұл жерде. Шариғат біреу ғана. Шариғат не айтты соған тоқтау керек бәріміз.